Оңтүстік өңірдің оқушыларына жаңа оқу жылынан бастап смартфон ұстауға тыйым салынбақ. Яғни енді олар ғаламтор ресурстарына кіріп, фото не видео жүктей алмайды. Сонымен қатар сабақ уақытында әлеуметтік желіде отыруға қатаң тыйым салынады. Бұдан алдын мемлекеттік қызметкерлерге тағылған талап оқушыларға да міндеттелмек. Бұл туралы Шымкент қалалық білім бөлімінің басшысы Жанат Тәжиева мәлімдеді. Мектептерде бүгінгі күні өздеріңіз білесіздер, құқық бұзушылық бойынша өте үлкен проблема. Бірінші, жасөспірімдер арасындағы қылмыс, екінші, ерте жүктілік өте көп көрініс белең алуда. Үшінші, өзін өзі қол салу жағдайлары мәселесі өте көп. Зерделеп қарап отырсақ, осы үш жағдай да балалардың арасында көп жағдайда ұстаздар болса өте жақсы түсінеді. Осы мектепте сабақтың кезінде смартфон ұстау, немесе балалар сабақтан да емес, қолдарында осы смартфонды ұстап, телефондармен бір-бірімен байланыс арқылы жаңағы тез оқиғалар орын алғаны анықталды. Бұл бізде 28 мектепте осы 1 қыркүйектен бастап күшіне енеді деп жоспарлап отырмыз. Күнделікті өмірін ұялы телефонсыз елестете алмайтын Гүлназ Орынбай мектеп қабырғасында ғаламтордан ақпарат алып суретіңді жүктеп оны достарыммен бөлісу үшін телефон қолданамын дейді. Бір сыныпта 28 оқушы болса, бәрінде кемінде 50 мың теңге тұратын қалтафоны барын айтады. Оқушылардың телефон ұстағаны бір жағынан дұрыс, ол интернет желісінде көптеген ақпараттарды өзіне керектігін пайдаланып, бір жағынан сабақсына кейбір өзінің пайдаланып қояды. Сол жағынан дұрыс емес. Мұндай тыйымды тек оқушыларға ғана емес, студенттерге де тағу керек дейді қоғам белсенділері. Халықтар достығы университетінің ректоры Рабиға Қуатбекова қалтафонға телмірген жастарды осылай жазалап, уақытын ұрлаған ұялы телефоннан арылтудың жолын айтты. Мектеп қабырғасында балдар телефон ұстағанын дұрыс емес деп ойлаймын. Мен талапты, министерствоның талабын қолдаймын. Өзім балам бар, баламда ұялы телефоны жоқ. Электронды қолданам десе, бізде электронды библиотека бар ғой. Бәрі жабдықталған библиотекаға барып, сол жерде интернет бар, сол жерде компьютерлер бар. Өздері сол жерде отырып, электронды библиотекамен қолданала берсе болады. Ал білім бөлімінің басшылары қолдап отырған жаңа ереже көптің көңілінен шықпады. Халықтың ойы екіге бөлінді. Хабардар болу үшін бір сынып жетекшінің өзінің телефонын жетекші болады. Сынып жетекшінің хабарын алып, қай уақытта бітетінін, қай уақытта шығатынын біледі. Ол жерде оқушылардың арасында бір-біріне деген жарысу болады ғой телефон ұстауға. Егер де ата-ана жұмыста болса, негізі мен қабылдайтын едім телефон. Өйткені баланы біліп тұру керек, не жағдай болып жатыр, телефон любой жерде керек болады ғой. Бірі жаңадан енгізілген талапты қолдаса, енді бірі баласымен байланыс үзгісі келмегендіктен смартфон құралын алғысы жоқ. Алайда жастар арасындағы құқық бұзушылықтың басым бөлігі осы телефон аясында тіркеледі. Бірі ұрлатса, енді бірі әлімжеттіктің құрбаны болып қолды етеді.